Францияда су тасқынмен күрес жалғасып жатыр. Елдің солтүстігінде 100-ден астам елді мекеннің халқын көшіруге тура келген. Аймақтағы жағдайды толығырақ Арстан Рысбек тоқталады. Францияның солтүстігінде төпілеп жауған жаңбыр осы аптада алапат тасқынға ұласты. Одан егістік алқаптары шайылып талай мал қырылған. Әсіресе Па-де-Кале аймағындағы жағдай қиын. Мұнда өзендер арнасынан тасып, үйлер суға кетіп, 100-ден астам елді мекеннің халқын көшіруге тура келген. Бүгінгі жағдай бойынша біз 5 күн бойы су тасқынына қатысты қызыл түсті ескерту режимінде өмір сүріп жатырмыз. Көп шығынға ұшырадық. Тауықтар қырылып қалды, тұқым бүлінді, құрал-жабдықтар жоғалды. Жағдай өте қиын. Қазір Францияның теріс кейіндегі қалалар мен ауылдардың көшелері өзен көлдерді еске салады. Жолдар жабық, мектептер қызметін тоқтатқан және сан мың үй жарықсыз отыр. Көп адам көмекке мұқтаж. Біз күнде таңертеңгі сағат 6-да адамдарды жұбату үшін жолға шығамыз. Қажет болса көмектесеміз. Бәрі жақсы болған қалаймыз. Соған көз жеткізбей үйге кетпейміз. Француз үкіметі ондаған қаланы табиғи апат жағдайындағы елді мекендер деп жариялады. Мұндай шешім үйлері мен бизнесінен айырылған тұрғындар үшін шығындарды сақтандыру компаниялары арқылы қалпына келтіруді жеңілдету мақсатында қабылданып отыр. Арсан Ысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.